Ойбай, мынау үй емес, мега ғой. Ананы қара. Опа. Мынау деген действительно. Ай, сумка, жап. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Уағалейкум ассалам. Келіңіздер, төрлетіңіздер. Төрлетіңіздер. Біз сіздерді асыға күттік, келіңіздер. Келеді ғой. Тойды өзіміздің сол ауылдағы жігіт қой, тамада жігіт, Тәуекел деген. Тәуекел? Тәуекел Мүслімді алып жатсыздар ма, не? Иә, Тәуекел Мүслім. Өзіміздің ауылдың жігіті ғой ол. Талай біздің анау тойларды жүргізген. Уф, құдағи, қандай сіз молодецсіз. Көңілім орнына түсті ғой. Тағы да кешіріңіз, маза. Жоқ, сен кетпейді, құдағи.